Әлемді жайлаған жұқпалы дерттің аумағы өте кең барады. Алшақ елдер осының зардабында, салдарында тартып келеді. Міне осы реттен келген кезде осы жұқпалы аурудың бірден бір қысқартудың жолы ол екпалу. Екпалу арқылы әлемде, елімізде, ортада, қоғамда, ұжымда иммунитет қабылдауға, қалыптастыруға әбден болады. Өз тарапымнан айтқан болсам, еңбек демалысының алдында, яғни 26 маусымда алғашқы компонентін алдым. Араға бірер күн салып, яғни 17 шілде күні екінші компонентін алдым. Мен содан бері өзімді жақсы сезінемін. Бірақ соған қарамастан қоғамда осы аурудың ерте әлі де қайтпай тұр. Бірақ мен өзім қоғамдағы, әлемдегі ақпараттарға және өзім жеке ішкі түйсігім арқылы шын мәнінде екпалу бізді қоғамды осы бір жұқпалы аурудан тазартады және ол менің отанымды, отбасымды сақтауға бірден бір көмек етеді. Демек екпалу арқылы біз иммунитет қалыптастырамыз, екпалу арқылы осы жұқпалы ауруды алыстатамыз. Ең бастысы денсаулық, сақ болайық.